лично моя. Мен зан саласында жұмыс істегендіктен елімізде болып жатқан өзгерістерді қолдаймын. Ата заңымызға 56 түзету енгізілгелі отыр. Бұл біздің саламызға да қатысты. Біз еңбек ұжымдары арасында үгіт-насихат жұмыстарын жүргіздік. Азаматтарға қандай түзетулер енгізілетінін түсіндіру үшін кәсіпорындарға бардық. Бүгінгі таңда халықтың саяси сауаттылығы артып келеді. Референдумда халықтың дауысы маңызды рөл атқарды. Конституцияға енгізілетін түзетулер жалпы біздің азаматтарымыздың өміріне бағытталған. Онда азаматтарымыздың қоғамдық өмірін түбегейлі өзгертетін өзгерістер өте көп. Біз әрине дауыс бердік. Мен өзімнің әйеліммен бірге референдумда ұсынылған осы өзгерістер үшін дауыс бердім. Референдум қорытындысы бойынша жаңа дәуір басталды. Қазақстан дамудың жаңа кезеңіне аяқ басты. Әспет Кенжеқара, Айгерім Бегенова, Жүрсін Өмірзақ, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.